Сәлеметсіңдер ме оқушылар? 11 сынып алгебра сабағын бастайық. Бүгінгі сабақтың тақырыбы логарифмдік теңдеулер. Осы сабақтан сендер логарифмдік теңдеулер ұғымымен танысасыңдар және логарифмдік теңдеулерді шешуді үйренесіңдер. Сабақты соңына дейін көріңдер. Егер сабақ ұнаса, каналыма тіркеліп, қолдап кетуді ұмытпаңдар. Алдыңғы сабағымызда біз көрсеткіштік теңдеулер ұғымымен танысқан едік және оларды шығарып үйренген едік. Ал енді бүгін біз жаңа тақырып логарифмдік теңдеулер ұғымымен танысамыз. Қараңдар, бізде алдымен анықтамаға тоқталайық. Логарифм а негізді f от x тең логарифм а негізді g от x. Бұл жердегі а әрқашан нөлден үлкен, а тең емес 1 болған жағдайда. Сосын f от x нөлден үлкен, g от x нөлден үлкен. Осындай теңдеуді бізде логарифмдік теңдеу деп айтылады. Және логарифмдік теңдеулерді шешудің бізде 3 әдісі бар. Теңдеудің екі жақ бөлігінде бірдей негізге келтіру керек, жаңа айнымалы енгізу керек, сосын потенциалдау керек. Осы 3 әдіс арқылы шығарылады. Ал енді қараңдар, бірінші мысал. Бізде бірінші мысалда міне логарифм 5 негізі 2 минус x тең 2 деген логарифмдік теңдеу берілген. Осы теңдеудің түбірін табу керек. Қараңдар, бізде жалпы мына түрдегі теңдеу бізде логарифмдік теңдеу деп айтылады. Бізде қараңдар, логарифм 5 негізді 2 минус x тең 2 дейді. Бұл жерде біз алдымен бұл не істейміз? Бұл логарифмдік функцияның анықталу облысын тауып аламыз. Анықталу облысы дегеніміз бізде логарифм алдында тұрған, яғни функция әрқашан нөлден үлкен болу керек. Сонда 2 минус x үлкен нөлден деп аламыз. Бұдан есе минус x үлкен минус 2 болып, x-ымыз бір жақта, сандар екінші жаққа өтеді. Енді минустан құтылу үшін біз не істейміз? Минус 1-ге көбейтеміз. Сонда минус x-ті минус 1-ге көбейтсек плюс x болады, ал минус 2-ні минус 1-ге көбейтсек плюс 2 болады да, бізде теңсіздікті минус санға көбейткен кезде теңсіздік қарама-қарсы қарай өзгереді. Сан өрісін сызатын болсақ, міне 2-ні боямаймыз, себебі қатаң теңсіздік, 2-ден x-ымыз кіші болып тұр. 2-ден кіші сандар мына берілген функцияның анықталу облысы болады екен. Ал енді біз теңдеуді шешеміз. Логарифм 5 негізді 2 минус x өзі тұра береді. Мына 2-ні жазамызда, мынаның негізі 5 болғаннан кейін біз мына бетке де 5 негізді логарифмге келтіреміз 2-ні. Ол үшін 2-ның қасына біз 5 негізді 5-ке көбейтеміз 2-ні. Бұл бәрібір 1-ді береді, 2 қалады. Енді қараңдар, бізде мынандай формула бар еді. Логарифм а негізді, логарифм алдында тұрған көбейтіліп тұрған сан, ол бізде логарифм таңбасының астындағы өрнектің дәрежесіне кететін еді. Мына дәрежесіне. Дәл сол сияқты 2 енді бізде 5-тің дәрежесі болып шығып кетеді. Мына формула. Логарифм 5 негізді 2 минус x-ті жазамызда тең логарифм 5 негізді 25 болады. Бұл 5-тің 2 дәрежесі болады, ол 25-ті береді. Міне бізде логарифм негіздері бірдей болып тұрма, енді біз логарифмдер тастап жібереміз да, екеуін теңестіріп аламыз. 2 минус x тең 25 болады, бұдан минус x тең 25 минус 2 өтеді. Минус x-ымыз тең болады 23 болады. Бұны енді минус x-тің минусынан құтылу үшін минус 1-ге көбейтеміз. Сонда минус x-ті минус 1-ге өтсек плюс x, мынау есе минус 23 болады. Қараңдар, минус 23 мұны аралыққа жата ма? Жатады, минус 23 бізде 2-ден кіші сан, ол мына бетте тұрады. Онда бізде минус 23 берілген теңдеудің шешімі болады екен. Яғни бізде минус 23 тиісті минус шексіздіктен 2-ге дейінгі аралыққа тиісті. Онда бізде жауабы минус 23 болып тұр. Ал енді біз екінші мысалға тоқталайық. Екінші мысалда бізде қараңдар, мына түрдегі теңдеу берілген, осы теңдеуді шешу керек. Яғни теңдеуді шешіңдер дейді. Қараңдар, бізде логарифмдік теңдеуді шешкен кезде бірінші біз логарифмдік функцияның анықталу облысын қоса қарастырамыз. Яғни бізде мына логарифм таңбасының астында тұрған өрнектер нөлге үлкен болу керек.
сол анықталу облысына тиісті шешімін аламыз. Егер тиісті емес болса, біз оны алмай кетеміз. Онда біз бірінші анықталу облысын қарастырайық, иә? Жазамыз x квадрат минус 3x минус 4 үлкен нөлден болу керек. Сосын 2x минус 4 те үлкен болу керек. Яғни осы теңсіздіктер жүйесі болады. Яғни теңсіздіктер жүйесіне шешіміне жататын болса, теңдеудің түбірі, ол сол түбір болады. Егер жатпаса, ол бөгде түбір болып саналады. Ол үшін бірінші теңдеу шешек x квадрат теңсіздікті минус 3x минус 4 үлкен нөлден, иә? Бізде бұл бізде квадрат теңсіздік, оны біз квадрат теңдеуге айналдырып, одан кейін барып шығарады, иә? Бізде бұл келтірілген квадрат теңдеу екен, қараңдар. Келтірілген квадрат теңдеуде x1 мен x2-ның көбейтіндісі минус 4-ге, x1 мен x2-ның қосындысы мына минус 3 болса, плюс 3-ке тең болу керек. Бізде қандай сандарды көбейтсек минус 4, қоссақ 3 болады. Соны табамыз. x1-іміз тең болады бізде 4, x2-іміз тең болады минус 1. 4-ті минус 1-ге көбейтсек минус 4, 4 минус 1 бізде плюс 3 болады. Міне біз шешімін тауып алдық, иә? Енді осыны біз сан өсіне саламыз да аралықтарды белгілейміз. Минус 4 боялмай, минус 1-де минус 4-те боялмайды, минус 1. Минус 1-де 4-те боялмайды. Себебі бұл қатаң теңсіздік, иә? Аралыққа бөлеміз да плюс-минус аралықтарын табамыз. Ол мына жерде 0 бар. 0-ді қоямыз. 0, мынау 0 болып кетеді, минус 4 қалады. Орта минус болса, екі шет плюс болады. Бізде теңсіздігіміз 0-ден үлкен болғаннан кейін мына плюс шыққан аралық шешім болады. Міне біз бірінші теңсіздігіміз шешіп алдық. Енді екінші теңсіздігіміз шешеміз. 2 минус 2x минус 4 бұл бізде қарапайым сызықтық теңсіздік. X барын теңсіздіктің сол жағына, сандарды оң жаққа өткіземіз. Бұдан x табу үшін 4-ті 2-ге бөлеміз, x үлкен 2-ден болады. Міне біз бұны да не істейміз? Сан өсін сызып, осы сан өсіне белгілейміз. 2 боялмайды, себебі қатаң теңсіздік. 2-ден үлкен болып тұр x-іміз, иә, міне. Қараңдар, екеуінің қиылысуын аламыз. Енді қиылысу дегеніміз 4-тен басталып жатыр, плюс шексізде аяқталып жатыр. Яғни бірінші теңсіздікке де, екінші теңсіздіктің де шешімдер екеуіне де тиісті жерін аламыз. Ол бізді міне 4-тен былай қарап. Мысалы, мына жер қараңдар, мына екінші теңсіздігімізге тиісті да, міне. Бірақ мына бірінші теңсіздіктің ол жерде шешім жоқ. Мына жақта бірінші теңсіздіктің шешім болғанмен, бұл жерде екінші теңсіздікте шешім жоқ. Сол үшін екеуіне де тиісті жерді аламыз. Жауабы бізде 4-тен плюс шексізге дейін кетіп жатыр. Міне бізде бұл анықталу облысы бізде 4-тен плюс шексізге дейін екен. Енді біз берілген теңдеуді шешеміз. Қараңдар, бізде логарифмдердің негіздері тең болып тұр ма? Онда біз логарифмдер тастап жібереміз та тек алдындағы функцияларды теңестіріп, сонымен жұмыс жасаймыз. Тең 2x минус 4 деп. Енді барлығын теңдіктің бір жағына өткіземіз. X квадрат минус 3x минус 4 минус 2x плюс 4 болып өтеді, тең 0 болады. Минус 4 пен плюс 4 қысқарып кетеді. Бізде x квадрат минус 3x минус 2x минус 5x тең 0 болады. Бұдан x-ті жақшаның сыртына шығар жеретін болсақ, x минус 5 тең 0 болады да, x тең 0 бір шешімі x тең 5 болады. Жеке-жеке 0-ге теңестіреміз, x-ті жеке 0-ге, мына жеке 0-ге теңестіреміз, бәрі бұдан x 5-ге тең болады. Міне бізде екі шешім. Енді қараңдар, осы мына аралыққа жата ма? Бізде 0 тиісті емес. 4-тен плюс шексізге дейін. Я, себебі 0 міне мына жақта орналасып тұр, мына аралыққа жатпайды міне мына. Ал 5 жатады, яғни 4-тен кейін орналасады. 5 мына жерлерде орналасады. Ал 5 есе тиісті, тиісті бұл. Тиісті емес, тиісті. 4-тен плюс шексізге дейін аралықта. Онда бізде бұл теңдеудің шешімі, жауабы бізде 5 болып тұр. Ал мынау 0 есе бөгде түбір болады, ол түбірге жатпайды. Сол үшін оны алмаймыз. Тек 5 деген жауапты ғана аламыз. Ал енді қараңдар, бізде үшінші мысалға тоқталайық. Үшінші мысалда бізде логарифм 2 негізді 2x қосылған 8, қосылған логарифм 2 негізді 2x қосылған 3 тең логарифм 2 негізді 2 минус 4x деген теңдеу берілген. Осы теңдеуді шеш дейді. Логарифмдік теңдеуді мен жаңа айтқандай шешпестен бұрын бірінші оның логарифм осы теңдеудегі функцияларының анықталу облыстарын тауып алуымыз керек. Ол үшін мына берілген бірінші мына функцияның анықталу облысы логарифм таңбасының астында тұрған өрнек бізде әрқашан 0-ден үлкен болу керек. 2x плюс 8 үлкен 0-ден деп аламыз. Сосын 2x қосылған 3-ті де үлкен 0-ден деп аламыз. Тағы да логарифм бар бізде 2 минус 4x үлкен 0-ден деп аламыз. Міне. Осы теңсіздіктер жүйесінің шешімі бізде мына логарифмді
теңдеудегі шешімін табамыз алдымен. Яғни осы теңсіздіктер жүйесінің шешіміне жатқан аралықты ғана аламыз шешім қылып. Бірінші теңсіздікті шешейін. 2х қосылған 8 үлкен нөлден болса, 2х өз теңсіздіктің сол жағында қалады да плюс 8 минус 8 болып өтеді. Бұдан х-ті табу үшін минус 8-ді 2-ге бөлеміз, х үлкен минус 4 болады. Бұл бір шешім. Бірінші теңсіздіктің шешімі. Енді екінші теңсіздікті шығарамыз. 2х плюс 3 үлкен нөлден, бұдан 2х үлкен минус 3 болып өтеді. Бұдан х табу үшін минус 3-ті 2-ге бөлеміз, х үлкен минус 1,5-тен болады. Енді қараңдар, 2 минус 4х үлкен нөлден деп аламызда, минус 4х үлкен минус 2 болып өтеді. Бұдан х-ті табу үшін минус 2-ні минус 4-ге бөлеміз. Теңсіздік не істейді? Қарама-қарсы қарай өзгереді. Себебі қараңдар, х-ның алдында тұрған коэффициент минус болып, ол теңсіздіктің екінші жағына бөлу өтті ма, теңсіздік өзгереді. Үлкен болып тұрса, кіші болып қалады, егер кіші болып тұрса, үлкен болып қалады. Х кіші 0,5 болады. Минус 2 минус 4-ге бөлсек 0,5 шығады. Енді сан өсін сызамыз да осы аралықтарды белгілейміз. Бірінші қараңдар, мына теңсіздік белгілейді. Минус 4. Минус 4-тен х-ымыз қандай болып тұр? Үлкен болып тұр, плюс шексізге кетеді. Енді одан кейінгі теңсіздігіміз сан өсіне салайық. Минус 1,5 ол минус 4-тен алдын орналасады, себебі ол одан үлкен. Минус 1,5 ден қандай болып тұр? Үлкен болып тұр. Плюс шексізге қарай кетеді. Ал енді одан кейінгі санымыз 0,5. 0,5 бізде мынадан да үлкен, ол мына жерлерде орналасады. Барлығы боялмайды, себебі қатаң теңсіздік. Бұдан кіші болып тұр. Сонда мына теңсіздіктер жүйесінің шешімі бізде үшеуіне де тиісті жерді аламыз. Сол бізде міне 0,5-тен басталып жатыр, үшеуіне де тиісті жер. Минус 1,5-тен 0,5-тен аяқталып жатыр. Себебі қараңдар, осы аралық бізде үшеуіне тиісті. Мысалы, мына жақ қараңдар, тек мына екі теңсіздікке тиісті, мынаған тиісті болмай қалады. Ал мына бет есе мынаған тиісті, мына жер. Мынаған тиісті емес, мынаған тиісті. Мына жақта екеуіне тиісті емес, мынаған тиісті болып тұр. Біз үшеуіне де тиісті жерді аламыз. Яғни ол дегеніміз минус 1,5-тен басталып 0,5-тен аяқталып жатыр. Жай жақша, себебі екеуі де боялмаған, яғни қатаң теңсіздік. Міне біз анықталу облысын тауып алдық. Яғни бізде мына теңсіздіктер жүйесінің шешімін таптық. Бізде енді мына теңдеуді шешеміз та, осы теңдеудің осы аралыққа жатқан шешімдерін ғана аламыз. Жатпағаны ол шешім болмайды. Енді қараңдар, ол үшін бізде мына екеуінде теңдіктің екі жағында логарифм тұрса, біз логарифмді тастап жіберетін едік, бірақ бізде бұл жерде теңдіктің бір жағында логарифмдер қосылып тұр, Бізде мынандай формула бар еді. Логарифм а негізді х қосылған логарифм а негізді y болатын болса, негіздері бірдей болып, алдында тұрған функциялар әртүрлі болып логарифмдер қосылып тұрса, логарифм негізімен жазылады, функциялар бір-біріне көбейтілетін еді. Дәл сол сияқты мына логарифм екі негізді жазылады, бізде мына 2х қосылған 8-ді 2х плюс 3-ге көбейтіп аламыз. Тең логарифм 2 негізді 2 минус 4х өзі тұра береді. Енді қараңдар, теңдіктің екі жағында логарифм тұрып, егер негіздері бірдей болатын болса, бізде логарифмдер тастап жібереміз, тек алдындағы функциялармен ғана жұмыс жасаймыз. 2х қосылған 8, 2х қосылған 3 тең 2 минус 4х болады. Алдымен қараңдар, енді бізде бұндай теңдеу келген кезде біз бірінші жақшаны ашып аламыз. 2х 2х-ға көбейтеміз, 4х квадрат. 2х-ті плюс 3-ке көбейтсек 6х, мынау есе 16х, мына екеуін көбейтсек 24 болады, тең, мыналар бер жаққа өткізе салайық. Минус 2 плюс 4х тең 0 деп өткізіп аламыз. Бірінші 4х квадрат жазып қоямыз. Кейін 6х, 16х бізде қосамыз, қанша болады? 24х, 24х болады. 22х болады. 22х болады деген. 22х, оған мына 4х қосылады, плюс 26х болады. Енді қараңдар, 24 минус 22 бізде плюс 22 болады, тең 0 болады. Барлығы қараңдар, барлығын алдында тұрған коэффициент 2-ге бөлінеді, сол үшін 2-ге бөліп жіберемін. Сонда мына 2х квадрат болады, мынау есе 13х болады, плюс 11 болады, тең 0 болады. Міне енді бізде бұл квадрат теңдеу болды. Квадрат теңдеуді біз немен шығарамыз? Дискриминантпен шығарамыз, Дискриминант в квадрат минус 4ac еді. Мынау а, мынау в, мынау с болып тұр. В квадрат, яғни 13-тің квадраты болады. 13-тің квадрат 169, минус 4 формулада бар. Көбейту 2, көбейту 11 болады.
тең 169 өзі тұра береді, көбейтеміз. Мынау 8 болады, 11-ге көбейтсек 88 болады. Азайтамыз, сонда не шығалады? 81 қалады, иә? Енді x1-ді табу үшін минус v минус түбірасты дискриминант бөлінген 2a-ны беретін еді. Минус v 13-іміз v плюс 13 па? Бұл жерге минус 13 аламыз. Минус түбірасты дискриминанттан бізде не шығады? 9 шығады. Бөлінген 2 көбейту a бізде 2-ге тең міне. Минус 22 болады, бөлінген 4 болады, 2 қысқарып, минус 2-ден 11 болады. Бұл бір шешім. Енді екінші шешімді аламыз. x2, я? Минус v плюс түбірасты дискриминант бөлінген 2a еді. Дәл мұнаның плюстығы болады. Минус 13 қосылған 9 бөлінген 4 болады. Бұл дегеніміз минус 4 бөлінген плюс 4 бізде минус 1 болады. Енді қараңдар, мынауымыз есе минус 5,5-ті береді жобалап. Жобалағанда емес, нақты 5,5-ті береді. Ал мынау минус 1, мынау минус 5,5, осы бізде берілген теңдеудің шешім болды. Енді қараңдар, бұл бізде логарифмдік теңдеудің шешім бола ма, соны көруіміз керек. Ол үшін мұны аралыққа жататын аламыз. Минус 5,5, қараңдар, минус 5,5 мұна аралыққа жата ма? Жоқ, жатпайды, ол минус 5,5 мына жерлерде орналасады, минус 5. Бәрінде бір жерде. Онда бізде минус 5,5 тиісті емес, минус 1,5 пен 0,5 аралығына тиісті емес. Онда біз бұны алмаймыз. Алмаймыз шешім қып. Себебі бұл мұна аралыққа жатпайды. Ал есе минус 1 мұна аралыққа жатады. Минус 1 бізде минус 1,5-тен үлкен, 0,5-тен кіші. Ол мына жерлерде орналасады минус 1. Яғни бізде шешім жатқан аралықта жатыр. Минус 1 тиісті, минус 1,5 пен 0,5 аралығына. Онда бізде бұл теңдеудің, яғни жауабы бізде не болып тұр? Минус 1 болып тұр. Ал енді қараңдар, төртінші мысалға тоқталайық. Төртінші мысалда бізде мына түрдегі теңдеу берілген. Логарифм 7 негізді x минус 2, азайту логарифм 7 негізді x плюс 2, тең 1 минус логарифм 7 негізді 2x минус 7 деген. Енді қараңдар, бұндай теңдеу, яғни бізде логарифмдік теңдеу келді ма, бірінші олардың анықталу облысын тауып керек. X айнымалының мүмкін болатын мәндер жиынын тауымыз керек. Ол үшін логарифм алдында тұрған функцияларды біз не деп аламыз? 0-ден үлкен деп аламыз. Мына логарифм алдында x қосылған 2 тұр, ол да 0-ден үлкен. Ал соңында 2x минус 7, ол да үлкен 0-ден болады. Осы теңсіздіктер жүйесінің шешімі бізде мына теңдеудегі, яғни x айнымалының мүмкін мәндер аралығы болады. Яғни, онда қараңдар, бірінші x минус 2 үлкен 0-ден, бұдан x-іміз үлкен 2-ден болады. x плюс 2 үлкен 0-ден ба, бұдан x үлкен минус 2-ден болады. Соңғы 2x минус 7 үлкен 0-ден, бұдан 2x үлкен 7 болады. x-іміз үлкен 7-ні 2-ге бөлеміз, 3,5-тен болады. Міне біз сан өсін сызамызда осы 3 аралықты белгілейміз. 2 боялмайды, себеп қатаң теңсіздік, 2-ден үлкен болып тұр теңсіздігіміз. Одан кейінгі теңсіздігіміз минус 2. Минус 2-ден де үлкен болып тұр, x-іміз міне. x үлкен минус 2-ден. Одан кейініміз есе, теңсіздігіміз есе 3,5-тен үлкен. 3,5 жобалап мына жерлерде. Бізде үшеуіне де тиісті жер, қараңдар, мына жерден басталып, плюс x-ге кетіп жатыр, Онда бізде анықталу облысы, яғни 3,5-тен плюс x-ге дейді. 3,5-тен плюс x-ге. Енді біз берілген теңдеуді шешеміз. Теңдеуді шешкен кезде мұна аралыққа тиістілер ғана шешім болады, тиісті еместер бөгде шешім болады. Ол тиісті еместерін алмаймыз. Тек тиістілер шешім болады, соны алып кете саламыз. Енді қараңдар, бізде теңдіктің екі жағында логарифм тұрған жоқ, бізде, яғни логарифм a негізді f от x тең логарифм a негізді g от x түріне келтіруіміз керек. Барлық теңдеуді осы түрге келтіруіміз керек. Осыдан ары қарай логарифмдер тастап жеріп шығаратын едік, Ол үшін бізде мынандай формула бар еді. Логарифм a негізді x минус логарифм a негізді y болатын болса, логарифмдер негіздер бірдей болып азайтылып тұрса, онда логарифм негізімен жазылады да a мен x-ті y-ға бөлінеді, яғни бөлінді түріне жазып алуға болады еді. Дәл сол сияқты мынаны біз сөйтіп жазып аламыз. Логарифмна 7 негіз тұра береді да, x минус 2 бөлінген x плюс 2 болады. Тек мына бірдің орнына мен былай жазып аламын. Логарифм 7 негіз 7 деп аламын.
минус логарифм 7 негізді 2х минус 7 өзі тұра береді. Себебі логарифм 7 негізді 7 бізде 1-ді береді да, 1-дің орнына осылай жазып алуға болады. Енді бұны да мына азайтылып тұрма негіздері бірдей болып, мынандай бөлінді түрінде жазып алуға болады. Логарифм 7 негізді жақшаның керегі жоқ, яғни х минус 2, х плюс 2 өзі тұра береді. Мынау да бізде логарифм 7 негізді 7 бөлінген 2х минус 7 деп жазып аламыз. Енді қараңдар, міне енді теңдіктің екі жағында логарифмдер негіздері бірдей болып тұр ма, логарифмдерді тастап жібереміз да тек алдындағы өрнектерді теңестіріп аламыз. Бұл жерден бұл бізде пропорция қылып шығаруға болады, иә. Бізде 2х минус 2 мынаған көбейтіледі, мынаған көбейтіледі. Жазамыз сөйтіп, х минус 2 көбейтіледі 2х минус 7-ге, тең 7 көбейтіледі х плюс 2-ге. Енді қараңдар, біз не істейміз? Жақшаларды ашып аламыз да, барлығын бір жаққа өткізіп шығарамыз. Бірінші х-ті 2х-ға көбейтеміз, 2х квадрат. х-ті минус 7-ге көбейтсек минус 7х. Мынау есе минус 4х. Мынау есе плюс 14 болады. Тең, мынанда жақшаны ашып аламыз, 7х плюс 14 болады. 14 пен 14 қысқарып кетеді. Қалғандарын теңдіктің бір жағын өткіземіз. 2х квадрат минус 7х минус 4х жазып қоямыз да, плюс 7х минус 7х болып теңдіктің сол жағына өтеді. Енді қараңдар, бұны не істейміз? Ары қарай біз ұқсас мүшелерін біріктіреміз, иә? Ұқсас мүшелерін біріктіреміз. 2х квадрат өзі тұра береді. Минус 7х минус 4х бізде минус 11х болады. Минус 11х минус 7х минус 18х болады. Тең 0. 2х жақшаның сыртына шығарып жіберем. 2х шықса мынада х қалады, минус мынада есе 9 қалады, тең 0. Міне біз не істейміз? 2х-ті тең 0-ге дейміз, х минус 9-ды жеке тең 0-ге деп теңестіріп аламыз. Бұдан х табу үшін х тең мына 0-ді 2-ге бөлеміз, тең 0 бола салады. Мынада есе х тең 9 болады. Міне біз шешімдерін тауып алдық, иә? Енді қараңдар, осылардың ішіне мына аралыққа жататын аламыз. 0. Қараңдар, 0 бізде тиісті ма? 3,5 пен плюс шексізге дейін. 0 бізде 3,5-тен кейін орналаспайды. Ол бізде тиісті емес. Онда 0 шешім болмайды. Ал 9 есе осы аралыққа тиісті, иә? 3,5-тен плюс шексізге дейін аралыққа жатады мынау. Онда бұл бізде шешім болады екен. Сонда жауабы тек бізде не болып тұр? 9 болып тұр. 9-ы шешім қылып аласың. Ал енді қараңдар, 5-ші мысал шығарып көрсетейін. 5-ші мысалда бізде мына түрдегі теңдеу берілген, теңдеуді шешіңдер дейді. Жаңа айтқанымдай, мен бірінші осы логарифмдік функциялардың анықталу болсын тауып алуымыз керек. Ол үшін х квадрат плюс 8-ді 0-ден үлкен деп аламыз. Сосын мынаның таңбасының астындағы, екінші логарифмдік функцияның таңбасының астындағы өрнекті де аламыз да, яғни осыларды 0-ден үлкен деп қарастырамыз. Енді қараңдар, бұл жерде бізде бірінші теңсіздікті шығарып алайық. Х квадрат плюс 8 үлкен 0-ден дейді. Бұл жерде қараңдар, бұл теңсіздік бізде әрқашан 0-ден үлкен болады. Себебі х кез келген санның 2 дәрежесі, яғни 0-дің 2 дәрежесінің өзі 0 болады да, оған 8 қосылса 8 шығады, 8 бізде 0-ден үлкен. Х-тің орнына кез келген санды қойсақ, оның дәрежесі бізде әрқашан 10 сан шығады. 0-ден басқа 0-ді 0 шығады. Мысалы, минус санның да, плюс санның да 2 дәрежесі плюс болады, оған плюс 8 қосылып плюс болады. Яғни бұл теңсіздіктің шешімі барлық сандарды қамтиды. Ал енді екінші теңсіздігіміз шығарып алайық. Екінші теңсіздікте х плюс 1 үлкен 0-ден, бұдан х үлкен минус 1 болып тұр. Осыны сан өсін сызамыз да, осыны белгілеп қоямыз. Яғни бізде сан өсіне сызатын болсақ, минус 1-ден плюс шексізге қарай кетіп жатыр. Х-ымыз себебі үлкен болып тұр. Х-ымыз үлкен болғаннан кейін плюс шексізге қарай бөлеміз. Бұның аралығы минус 1-ден басталып, плюс шексізге аяқталып жатыр. Міне бізде х-тың қабылдайтын мәндер аралығы осы. Енді біз берілген теңдеуді шешіп аламыз. Ол үшін жазамыз. Логарифм 5 негізді х квадрат плюс 8 өзі тұра береді. Мына жерде қараңдар, мына 3-ті біз мына 2-нің дәрежесіне шығарып жібереміз. Тең логарифм 5 негізді х плюс 1-ді де жазып қоямыз да, қосылған логарифм 5 негізді 2-нің 3 дәрежесі болады, ол 8-ді береді.
Енді қараңдар, логарифм негіздері бірдей болып қосылып тұрса, логарифм жазылып, алдындағы өрнектер бір-біріне көбейтіледі еді, логарифм 5 негізі x квадрат плюс 8-ді жазып қоямыз. Мына логарифм 5 негіз тұра береді, мынау есе 8 көбейтілген x плюс 1 болып екеуі не істейді? Көбейтіліп кетеді. Енді қараңдар, теңдіктің екі жағында логарифмдер тұрып, негіздері бірдей болып тұрма, біз тастап жібереміз да тек алдындағы функциялармен ғана жұмыс жасаймыз. X квадрат плюс 8 тең 8 көбейтілген x плюс 1 деп тастап жібереміз. Міне, логарифмдер тастап жібердік. Енді жақшаны ашамыз да барлығын бір жаққа өткіземіз. X квадрат плюс 8 өзі тұра береді. 8-ді x-ға көбейтсек 8x, 8-ді 1-ге көбейтсек 8 болады, плюс 8 болады. 8 бен 8 не істейді? 3 қысқарып кетеді. X квадрат минус 8x тең 0 болады. Бұл жерден енді бұл толымсыз квадрат теңдеу, x-ті жақшаның сыртына шығарамыз да, екеуіне ортақ көбейткіш. Мынадан x шығып кетті, x-тің біреуі қалды, 8x-тан x шығып кетті, 8 қалды. Енді не істейміз? Жеке-жеке нөлге теңестіреміз. x-ті тең нөлге, x минус 8-ді тең нөлге. Бұдан x тең 8 болады. Міне бізде қараңдар, мынау 0 бізде мына аралыққа жата ма? Жатады, яғни 0 жатады, яғни 0 мына жерлерде орналасады. 8 де жатады, міне. Онда бізде 0 де 8 де мына берілген теңдеудің шешімі болады екен. Сонда жауабы бізде 0 де болады, 8 де болады. 0 мен 8 болып тұр. Шешім деп аласыңдар. Ал енді қараңдар, 6-шы мысалға тоқталайық. 6-шы мысалда бізде мына түрдегі теңдеу берілген. Осы теңдеуді шешіңдер дейді. Ол үшін мен былай жазып алам. Қараңдар, мысал бізде логарифм а негізді x тең v болатын болса, бұл жердегі x-ымыз тең a-ның v дәрежесі болады еді. Яғни a-ның v дәрежесі x-қа тең болады еді. Мына өрнек қараңдар, мынау a, мынау дәрежеде v, мынан x деп алатын болсақ, біз оны мына түрге түрлендірейік. Логарифм мына түрде тұр да, берілгеніміз мына түрде тұр, мынау. Оны біз мына логарифмге түрлендірейік. Логарифм a негізді, a-ның орында бізде қараңдар x тұр, x негізді. Не деп аламыз? X дейді. A негізді, X-ті жаздық, міне A-ның орында X тұр. X-тің орында бізде не тұр? 36 тең, не деп аламыз? V, я? V-ның дәреженің орында бізде міне логарифм 6 негіз X минус 1 тұр. Енді қараңдар, мен былай жазып алам. Логарифм x негізді, 36-ның 6-ның 2 дәрежесі деп аламыз да, тең логарифм 6 негіз x минус 1 өзі тұра береді. 2 логарифм алдына түсіп кетеді. 2 көбейтілген логарифм x негізді 6 тең логарифм 6 негіз x минус 1 деп. Негізі бірінші анықталу облысын тауып алу керек еді. Бұның да анықталу облысы жаңағыдай x үлкен 0-ден. Логарифм алдында тек бізде қандай өрнек тұр? X тұр, я? Осы x-ымыз 0-ден үлкен болу керек. 0-ден үлкен барлық сандарды ала береді екен шешім. Қараңдар. Енді қараңдар, бізде мынау x негізді 6, мынау есе 6 негізді x болып қалды ғой. Онда біз біреуін түрлендіріп аламыз. Бізде мынандай формула бар. Логарифм a негізді v тең 1 бөлінген логарифм v негізді a деп орын ауыстырып жазуға болатын еді. Сонда мен мына 2 өз тұра береді. Мына 2 мынан жазып алам. 1 бөлінген логарифм 6 негіз x деп жазам. 2 мына жаққа көбейтіліп кетеді. Сонда мына өз тұра береді. Логарифм 6 негіз x, мына минус 1 де тұра береді. Енді 2-ні алдына алымына көбейтеміз, 2 бөлінген логарифм 6 негіз x тең логарифм 6 негіз x минус 1. Енді мыналардың астында 1 бар деп ойлаймыз да, ортақ бөлім береміз. Ортақ бөлім логарифм 6 негіз x болады. Ортақ бөлім беріп тастап жібереміз. Логарифм 6 негіз x-ті тең емес 0-ге дейміз та, бұдан x-ымыз тең емес 6-ның 0 дәрежесіне болу керек та, x тең емес 1-ге болу керек. Енді мынаған есе 1-ден тет, мынаған логарифм 6 негізді x-тан тет, мынаған да логарифм 6 негізді x-тан тет. Көбейтеміз, 2-ні 1-ге көбейтсек 2 тең. Мынау логарифм 6 негізді квадрат x болады, мынау минус 1 логарифм 6 негіз x болады. Яғни логарифмді логарифмге көбейтсек квадрат болып кетеді, логарифм 1-ге көбейтсек логарифм болады, 1-ді 2-ге көбейтсек 2 болады. Енді қараңдар, барлығын теңдіктің бір жағына өткізіп аламыз. Бұл кезде барлығын теңдіктің бір жағына 2 өз тұра береді. Мынау минус логарифм 6 негізді квадрат x минус плюс болып өтеді логарифм 6 негіз x тең 0. Міне біз барлығын теңдіктің сол жағына өткізіп алдық. 2 өз тұр, мына плюс ет минус болып өтті, мына минус ет плюс болып өтті. Міне.
Енді минус логарифм 6 негізі квадрат x бірінші жазылады, плюс логарифм 6 негізі x кейін жазылады, плюс 2 кейін соңынан жазылады. Енді бұны мен минус 1-ге көбейтіп аламын. Логарифм квадратын алдағы минустан құтылу үшін. Сонда бұл плюс болып кетеді. 6 негізі квадрат x, мына минус еді, плюс болып кетеді. Мынау плюс еді, бұл минус болып кетеді. Мынау да минус болып кетеді, теңдеу. Енді бұл қараңдар, квадрат теңдеуге келтірілетін теңдеу болды. Яғни біз бұны айнымалы енгізіп аламыз. Логарифмді біз қандай да бір, мен y деп белгілеп ала салайын. Логарифм 6 негізді x-ті тең y деп белгілеп алсақ, логарифм 6 негізді x-іміз y-ға тең болса, оның квадрат квадратына тең болады. Сонда y квадрат болады, мынау минус y, мынау минус 2 болады да теңдеу болады. Енді қараңдар, бұл бізде келтірілген квадрат теңдеу, y1 мен y2-нің көбейтіндісі минус 2-ге тең болу керек та, ал y1 мен y2-нің қосындысы мына минус 1 ма, плюс 1-ге тең болу керек. Қандай сандарды көбейтсек, минус 2 қоссақ 1 болады. y1-іміз тең болады 2-ге, y2-міз тең болады минус 1-ге. Көбейтсек міне минус 2 қоссақ плюс 1 шықты міне. 1. y2-міз тең минус 1-ге болады. Минус 1-ге 2-ні көбейтсек минус 2, минус 1-ге 2-ні қоссақ плюс 1 шығады. Енді осы сандардына y орнына апарып қойып, біз x-ті тауымыз керек. Мына шешімдер бұл, мына квадрат теңдеудің шешімі. Біз әлі берілген теңдеудің шешімін тапқан жоқпыз. Енді жазамыз, логарифм 6 негізі x дейміз да, тең бірінші 2 деп аламыз. Бұдан x-ті табу үшін x-іміз тең болады 6-ның 2 дәрежесі, тең 36. Міне бұл біреуі. Енді логарифм 6 негізі x тең дейміз да, енді минус 1 деп аламыз. Бұның шешімі x тең болады, 6-ның минус 1 дәрежесі болады да, ол дегеніміз 1 бөлінген 6 болады. Қараңдар, бізде жаңа анықталу облысы x-іміз 0-ден үлкен болу керек еді, бізде мынаудан 0-ден үлкен. Мынаудан 0-ден үлкен. Онда жауабы екеуі де жауап болады. Жауабы бізде 6-дан 1 мен 36 болады. 36-да шешім болады, 6-дан 1 де шешім болады. Екеуін де аламыз шешім қып. Мен арқарай теңдеулер жүйесін шығарып көрсетпеймін. Оны есеп шығару барысында түсінеміз. Есептер шығару барысында көрсетіп кетем арасында. Осымен сабағымыз аяқталды. Егер сабақ түсінікті болса, каналыма тіркеліп, қоңырауды басып, лайк басып кетуді ұмытпаңдар.